Сәлеметсіздер ме, құрметті көрермендер. Сіздермен Мақамов Руслан. Мен өзім таныстырып кететін болсам, домбыра пәнінен сабақ берем. Және бүгінгі сабақта талдайтынымыз Құрманғазы Сағырбайұлының «Адай күйі». Видео сабақтың басында көріп кеткендей, кішкентай үзіндісін ойнаған болатынмын. Ендігі арай тоқталатын болсақ, Құрманғазы Сағырбайұлы өзі деген Батыс Қазақстан күйшілік мектебінің ең негізгі, ең көрнекті өкілі, яғни оның деген күй атасы деп те атайды. Қазіргі Қазақстанда, жалпы елімізде белгілі күйлердің көп бөлігін осы Құрманғазы атам шығарып кеткен болатын. Енді Адай күйіне келетін болсақ, халқымызда осы қазақ елінде ең танымал күйлердің бірі, әрбір қазақ Адай күйін біледі деген сияқты. Бұл күйдің ең қиын жері ол техникалық тұрғыдан, яғни оң қолдың техникасы өте жоғары деңгейде болу керек. Және де бұл күйді жақсы орындау үшін міндетті түрде акценттер және басқа да альтерация белгілерін жақсы ұстану білу керек. Жалпы күй өзі бас буынан, сағадан және орта буынан тұрады. Және орта буынның өзі екі несі бар, түрі бар. Басындағы, мысалға деген, бас буыны ля нотасынан басылады, нотада көріп отырғандарыңыздай. Осы буынның басы болады да ля нотасынан басылған, және бұдан біздер орта буынға арғырай көшеміз. Яғни бұл жерде нотада жазылмаған ерекшеліктері бар бұл күйдің. Яғни бұл жерде тағы да фаршлаг алынғаны өте әдемі кетеді. Яғни бұл жерде фаршлагты си бемоль нотасынан екінші саусақпен аламыз, сол кезде күйіміз одан сайын бояу көйіп жандана түседі. Және де орта буынның орта буынға келетін болсақ, Адай күйінде жалпы ең қиын жерлерінің бірі, ең қиын элементінің бірі ол қағыс. Яғни қағыс бұл жерде көбіне бір төмен, үш жоғары. Және де полиритмия көп, яғни ритм қайта-қайта ауыса береді де, соның кесірінен, соның салдарынан біздер деген біраз қиындықтарға және түсініспеушіліктерге ұшырауымыз мүмкін. Бірақ жалпы нотаға өте мұқият қарап отырсаңыз, ол қиындықтардың барлығын оңай-оңай өте салуға болады. Орта буында біздер байқап отырғанымыз 5-8-і және 4-8-ік. Осы ноталардың барлығына өте мұқият қарау керек, және деген нота талдау барысында осы жерлерді өте өзінің бабымен және деген оған қоса да мұғалімнің қолына, яғни видео сабаққа қарап отырып та кішкене талдауға ниет білдіру керек. Және де сағасы ең күйдің видеоның басында ойналмай кеткен болатын. Сағасының ерекшелігі дегенде, ол деген Құрманғазының көптеген сағаларын бәрі бір-біріне ұқсайды. Бірақ бұл деген таза батыстың енді өзінің сағасы. Бұл видеода ойналмаған қандықтан мен сізге қазір көрсетіп жіберемін.
Яғни сағаның қағысы біркелкі болып келеді басында. Және деген, одан ауса келе бір төмен үш жоғарға көшеміз. Деген жерлерінде. Және де бұл жерде тағы бір ерекшелігі, яғни өзіміз деген темпті көтеру барысында бұл жерде өте бір қиын жер бар, яғни төрт төмен қағыс. Бұл жерде яғни өте үлкен техникалық тұрғыдан оң қолдың мысалға деген күші керек. Соған кішкене назар бөліп өтсеңіздер. Батыс күйлеріне тән сағасынан орта буынға біздер ауысамыз, және одан ары қарай біздерде екінші орта буын кетеді. Екінші орта буынның темасы былай болады. Яғни бұл жерде бір келік ритм кетеді, бірақ бұл жердің бір қиындығы, бұл жерде саусақтарының орнын, және штрихтарын өте маңызды дұрыс сақтауға. Бас бармақпен үшінші саусақ, бірінші саусақпен екінші саусақ, және тағы басқа сияқты. Одан біздер деген астыңғы шектің темаларын ауысамыз. Бұл жерде де, яғни осы саусақтарының штрихтарын сақтау өте маңызды. Ары қарай. Енді өзінің эмоционалдық жағынан және күйді орындау барысында ең бастысы орындаушыға. Бұл деген күйді кішкене тыңдаушыға жеткізу. Яғни сіз деген күйді орындау барысында текстке жеке орындау барысында деген. Текстке көп мән бермей, сіз деген осы эмоционалдық өзіңіздің күйіңізді тыңдаушыға жеткізуге жағынан көбірек ойлауыңыз керек. Ол деген күй ойнауда және домбырашылық өнердегі ең негізгі сегмент деп айтсам болады. Яғни бұл күйде өте маңызды, әрбір мықты әлді үлестерге өзінің акцентін берген өте маңызды. Күйдің басынан бастап сіз деген осы күйдің жігерін және деген күйдің мінезін, характерін бірден көрсетуіңіз керек. Ол үшін ең бірінші әлді үлестерге айтып кеткендей үлкен акцентпен ойнайсыз, яғни күшіңізді салып кәдімдей барыңызша. Және де кішкене сәл жайырақ бастап, кішкене крешендоға көшсеңіз болады, яғни екпінді жайдан сәл тездетесіз. Жай дегенде ол өте жай болмау керек, мысалы деген. Академиялық домбыраны үйрету негізінде ондай элементтер мысалға деген көбіне қате деп түсіндіріледі, бірақ менің ойымша бұл деген тыңдаушыға өте жағатын болғандықтан неменеге оны қолданбасқа деген сияқты. Және де бұл жерде орта буынның тіреулерін өте нығыз қылып алған дұрыс. Өйткені кейбір домбырашылар мысалға орындап жатады деп қатты ондай жігерін жібермейді да, ол кезде андай бір жұмсақ ақжелең сияқты бір күйлерге ұқсап кетеді. Сондықтан бұл жерде сәл ырғақ өзгереді, яғни бірақ та осы ырғақты өзгергеннің салдарының арқасында осы эмоционалдық тұрғыны жеткізуге болады. Міндетті түрде альтерация белгілері, яғни форте, пиано, динамикасын барлығын сақтау керек болады. Бұл әсіресе екінші орта буынға тән. Яғни басында біздер деген үлкен фортамен алатын болсақ, одан қарай тездеп бірден дыбысты азайтамыз. Және де оны жәлеп-жәлеп қоса бастаймыз шығықтау шегіне жеткенге дейін. Бұл өте маңызды элемент, және бұл жерді сақтасаңыз, ол күй өте одан сайын әрлендіріп, түрлендіріп бойлары көбейеді. Және соңында басын қалай бастадық, соңында солай әдемі қылып, яғни мықты нотада жақсы немен бітіру керек, характермен бітіру керек. Бұл ең негізгі динамикалық ерекшеліктері бұл күйдің.
Жалпы батыс күйлерінің барлығы осы нығыз мінезі және характері өте андай бір қайсарлы күйлер болып келеді деп айтсам болады. Батыс күйлерінің барлығын орындағанда осы ерекшеліктері бірдей. Яғни біздер деген ол күйді оң қолға күшті сала отырып ойнауымыз керек. Ол тіпті жай мұңды күй болғанның өзінде де кішкене оң қолға күш салу керек. Яғни оң қолдың ауырлығы өте маңызды. Тура сол осы күйге де тән. Және де ырғақ жайына келетін болсақ, бұл күйді ойнау үшін менің жоғарыда айтып кеткендей өте үлкен оң қолдың техникасы керек. Сол қолдың да техникасы керек әрине, бірақ ырғақ жөнінде ол деген негізі біраз белсенді, өрте тез күй. Сондықтан ырғақ жөнін бірден ала алмасаңыз, ол жөнінде біраз жаттығу керек болады. Яғни жай темпте ғана ойналатын болсаңыз, ырғақтан шықпай бір темпте бастан аяқ жай темптен 5-6 рет, орта темптен 5-6 рет, бір рет тез темпте көріңіз. Осындай жаттығулармен ойнайтын болсаңыз, міндетті түрде сіздің қолыңыздан бұл күйді тез темпте ойнау келеді әрине. Және де адай күйі туралы айтып кететін болсақ, бұл күйдің жалпы тарихқа жүгінетін болсақ, тарихы Құрманғазы атамыздың күйлер жалпы барлығы да әрбір күйі өзінің деген өмірлік бір проблемасына, өмірлік бір жағдайларына байланысты шығарылған. Бұл күйді мысалға деген көбет жырындайды адай күй, адай руына арналған деп. Күй қастерлеу өз кітабында жазылып кеткені бойынша адай күйінің тарихы Құрманғазы атамыздың адай ауылына, Атырау өңірінде адай ауылына келуімен тұспа-тұске шыққан болатын. Яғни бастапқы аты бұл күйдің адай қыз деп аталады екен. Және де Құрманғазы атамыз адай еліне қонаққа келген кезде бір мақты адай қызымен күй тартысады екен. Сол күй тартыс басында адайдың қызына, оның күйшілігіне өте риза болған Құрманғазы осы адай қыз деген күйін сол тартысып отырған кезінде шығарады екен. Содан бастап кеткен адай қыз, бара-бара адай күйі сіздердің алдарыңызда жаңа ғана талқыланды. Назарларыңызға көп рахмет. Сау болыңыздар.